نرشاد نافاسس كي وطمسيزيا نرشاد قزغتي الفور بيقوي قزغتي جبتو شمن جسي منزل كي نظر شمشكي وبصالغة نطالغ مقاتل من مش مشتي إيتي وطلع ولاس سس كي لغان بيقون متلاقا غلا دا سارت بسس من أشن سيب ميا بسيب تياق بترامة Сол жердегі ең үлкен театрханаларына барып ойын қойыппын. Ол театрханалар болса өте сәулетті, шырақтары көзім жауын алатындай сондай керемет. Сол арада мен үлкен сыйлық алып, үлкен шолпанға айланыппын.我小的时候在学校里面勤工俭学，我一天可以捡七八十公斤棉花，一公斤两毛钱，我觉得这样子可以补贴很多家用，然后我就一天逼着自己捡很多很多棉花。我弟他经济困难的时候，我那时候工资一个月3000块钱，我都可以给他2000100块钱，然后来给他还房贷。我好像从小就是这样一个人，对自己一点都不好。 阿斯大哥，上次就刷油漆刷错了，走了吗？你那不是？去上次给漆刷错刷的。啊，油漆。我没收到了，收到了。哦，10年了。15年。15年了啊。哦哟，这个油漆也厉害啊！15年了，就把它改变一下子。 现在想起我还有那个印象，早晨起来呢，就看到妈妈在那儿炒菜，兑好的奶茶呢放在那儿，阳光打过来以后呢，碗里面的倒影，倒影在墙上，一晃一晃的。
最喜欢就是享受那一刻。然后呢，爸爸妈妈来，我们一起呢吃早餐。Ne de duram? Kızın sıradan seni. Ulcu'da. Bu da kaçın çıktı. Gazı çıkamayan adam bozuldu mu ona bu? Tüp tigini iç çocuğu ama çayına ha? Gazı bırak da içiyorsunuz. Gün kıldım. Selam. Ni hao. Ni hao. 拉他自己去。好。房子，媳妇儿，娃娃都好着。可以。娃娃上课了吗？上学上课。一个初中毕业，上大学。两个娃。三个。三个。三个丫头。三个姑娘。天津。哦。咱工商银行，哎，俺们两个建设银行，两个儿子，儿子吗？前面就大家都高中错，每天早晨我们就七点钟走嘛，我每天送他八中嘛，中院那地方，哦，那个新八中，啊，这地方上学，那么远，啊，我就三年。送他了一天都没有啥。哎呦，把你爸爸伺候的不容易啊！是，他就
Kalıp taş yola bakıp çalışın. Ay o şuna geldi değil mi? Ey. Yakınız artık hoş bir dışım. Avlaçı ısıkma. Ne şimdi benim şunda ısık. Çizim aylı kit parımız zadi. Bu ellerimizin şunda çıraklık etkiyle nasıl gittik ha? Siz köyünüz geldi mi kendiniz mi? Olmuş mu? Doğuyla kök sıkayım ha? Sıkını kettin mi? Бір жыл болды мінекі. Енді әлі үнгеден бір тұрақты қызмет таппадым да. Менің қалай ақша тауы туралы сұрасаңыз енді. Көбінесі тойға шығам бағана. Одан сұрт оқушы тәрбелеймін. Енді оқушы тәрбелесем бі. Одан да біраз кірс бар. Сол енді аккордеон көргізбе қанасына барып концертті боламыз әр майданына. Екі жаннан ақша береді. Иә, білем ғой. Хабарласамыз ғой. Болады. Ә? Мақ. Жарайды. Орқа бойлы қияса. Шайтан көңілім басайын, ибамлы болы кенім жан, иба менен ашайын. Хау, қалайық, қалайық, сөзге құлақ салайық. Салтымыздан атпасақ, бәрімізге солайық. Жарым ұрыс жақсы сөз, деген баба сенсеңіз. Бала беріп, бала алып, бұрын соңды көрсеңіз. Құлышымайтын болса, келіндеріңізді көріңіздер. Ал көрімдігін бермеген кісілер беріңіздер. Тұрып тұрыңыз тәте, сәл тұрып. Аузына қап кеткесін. Бас, қойларыңыз қой басып, қорашағылар аман бұндай үлкен жерде енді үлкен қалада сондай тырысып ақша тауым керек болмаса кейінгі тұрмысыма деген енді өзім тұрмысыма деген жауапкершілік қой. Аз қалды, аз қалды, тоқтай тұрыңыздар, ә? Мақұл, мақұл.
13379，项链幺，项链1999，两家159，578，最近的550。你说是首发那个底薪，几百块钱，一个人几百一千块钱的，也没什么太大的影响，就是为了调整大家的工作的一些思路什么之类的。如果不适合的话，就再调整，再改其他的一些方式方法，多去探究一些嘛。不要开始当坏人了啊！我们先说员工的底薪和那个店长一会儿再说啊。底薪我们之前是3000，我们现在旺季的话，我们想把它降到2000，然后再加提成。因为你看，其实我们旺季的话，就是每天的那个收入也很不错。嗯，怎么了？我昨天跟我妈说一遍了。没有，只是她可能没有。爸妈是最爱你的人，对，就是跟那个沟通方式上面的问题。没关系，他会过去的。就是我们也不要逃避这些，想情绪你难受的时候哭出来就好了，哭完了就好了。刚怀完一胎，生出来4个月，差不多我又开始怀二胎，在一直不停的照顾孩子，不停的在家里这样运作。我想把店里做好，想把家里照顾好，想把宝宝照顾好。小胖胖，胖胖，小帽子，妈妈背我。我在店里工作很开心，是我喜欢的工作，我喜欢穿衣服，喜欢拍照，而且是我喜欢，我能找到成就感，能找到自我的一个地方。但是同时这个时候我有两个孩子，那这个东西碰撞在一起，你就是要这么忙，谁也帮不了谁。来，先给号码。السلام عليكم。好吗？好吗？行。السلام عليكم。好吗？السلام عليكم。السلام عليكم。好吗？好吗？啊，السلام عليكم。好吗？好吗？喂，السلام عليكم。السلام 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 عليكم。الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله آمين الله متقبل منا صلاتنا وعن مغفرتنا وعافيتنا والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين محمد وعلى آله خالق وسلم عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله يا أرحم الراحمين الله我学琴以前大概是18岁开始学琴，2年半的那个职业高中，毕业以后就在我爸单位实习了大概半年吧。后来爸爸说：“哎，你干脆学一点宗教知识吧。”马家辈上也没有出来一个阿訇，你看能不能？你学一下，也不强迫你，你自己。吃饭了。怎么样，昆桥？怎么样？凉快吧？啊？还不卖。有呢，地下室内啊。那个能行吗？电风扇可以啊，咱们就自然的生活呀。А только вот невесты никак я не найду. А цыганочка, аза, аза, цыганочка, черноглаза, цыганочка, черная, ты мне угадай. Цыганочка, аза, аза, цыганочка, черноглаза, цыганочка, черная, база. Бай-бай. Кыскытым математика өттүх. Қалдан жо, қарғылап кетейді де. Кем математика өсанды? Кемшті жауапын? Бір нез қойып, ух демейін, балам езі ұрағыз бұл. Ola,
Назира, бүгін тамақ ұзыр. Кәмпінің. Мәдет тамағын мен өлші бұшлар. Сіләге бейір батымен өлші тамақтарымызда кетсін. Құнда құламын, бір үшіп қаса бей. Құнда құламын, құнда чыдаймын. Балдыр жоу саламын. Ешем кіл апырай маш күнғаны? Апа, бен ішіне ішіп кіріп олды ма? Ауызы бәйір, ачық ішін әппәді. Дадамын доктор ханыма? And we can just save the elephant. The elephant is one of Thailand's symbols.今天表现不错呀，走。啊，不开心？我说我想改名。啊，改名？怎么样？想你把手续给我办下来。哎呦，陈姐，累不累啊？来，把手续给我办下来。嗯，不去吧？啊。这个是我改名，我不想那个。你吧。改好。改名字吗？嗯。回来我和妈妈商量啊，商量一下以后。 我们看给你，我们改个名字，是不是？啊，行，改。啊。把这个办下来，把那个手办下来。光给我起外号，马一德。他就是什么了？改成了马德。现在你想改名字呢？以后我名字就叫马一德，我又不是一二三四的一。新疆一里的一德，我还想改。真的要改？ 七十岁的个说是是的，姐姐姐啊，八十就是的。哦哟，那你高龄了嘛？我办的，三段村。我办的，我办的，工商是不是办的工商是去世的。哦，那个马英杰知道吧？知道。我爸爸。哦。我父亲09年去世的。09年啊，今年十四年了。刚62岁。 哪天有时间再过来啊？好啊，好啊，好啊，好的。好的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 ，好
工的，当爸爸了，当爷爷了，完了，该往地方该去了。那。
他需要我很多综合能力，你要怎么管人啊，管钱呀、啊、你怎么样把这个店经营啊，去做营销啊。一开店的时候我们就没有指着说我就是来卖衣服的，我们会更多的去分享生活方式和态度。我觉得你把你自己做好了以后，开店赚钱是自然而然的事儿。在店里忙完之后回家，那也会有那种很焦头烂额的时候，很崩溃的时候。老公可能有时候会觉得你在干嘛呀，你一天就在店里，家里都没有照顾好。然后我们俩就歇斯底里也吵了一架，到后来反正我也怎么说呢，我觉得毕竟不管怎么样，你再怎么吵，你互相是相爱的，这一点是不可否认的。然后另外你有两个孩子，我觉得都要往好的方向发展，所以就说到最后，我就话题一转，我说你吃早饭了没有啊，我说我是爱你的，我说我们不能因为这个事情来这样子，因为他也觉得自己那个什么过分了。然后后来我们说到最后其实也没有说太好，就是互相还是生气的。但是他刚给我发了个信息，我好感动，他说是我太过了，然后给我发了个抱抱的表情，说我会长大的。응, 더 좀 제대로 연습한다. 아까 推荐的左边的第一音就是哆，然后你看，哆，对，慢慢的，再来一遍啊，来，放松，用这个无名指，发是用这个手指，发咪来哆，大拇指。老本事！哇，这个可以啊。我以后想买这种路虎。大师傅，你是想买路虎这种玩具车呢？不是，不是玩具车。就是这真实的车，真实的那种车，很贵吧？贵不贵？这种路虎车，不贵，50多万一辆。所以，我得好好赚钱。我把他有一次带到沙坑那去，结果呢，给我把这给刺成这个。起码这这个，其实还里面。아까생일날도예뻐지좀더빌지지금지금이순다下一步就我们一个一个过，今天就算了，你们好多人不会了，真的。啊，你们会不会了？不会。唐诺会不会？拉过吗？有没有谱子？练过吗？真的跟你讲啊，回家要好好练呢。现在呢这样子的，回家不练，回来以后再叫你不会了，就是耽误别人时间了，那就不尊重别人了。人家拉完，你看我们几个都拉完了，你们几个没拉完，咋办呢？躺着坐好。你就是我跟你讲啊，你太过分了，有时候。最年轻一个，我希望什么我嘛啊？希望什么？曲子拉得一塌糊涂，你们懂？真的，一会儿不跟你陪你玩了，我跟你讲，没时间，练练不练算了，我也不管了，干什么你们？哎，这个。听说有了多长时间了，有时候就没拉完。
Let's go to school. Let's move on. Okay, let's see again. Hi, go ahead. Let's see again. Let's go to school. Okay, let's go. Lesson two.啊、我们村庄在以前来说，也不是特别的那么富裕的村庄，大家都过着一面一样的生活。过了一会儿，黑烟里，老爸想出来，哎，到像我们家84年买的第一台电视嘛，到下面那是霍元甲吗？然后我们邻居他们拿小凳子，啊，都到我们家来，就像电影院一样。哎，那时候觉得就是，人过得开心的很。我们以前就觉得好像家里面人特别多，我父母也是特别好客那种，尤其我妈妈，还不爱说话，但是内心特别的实诚热情的。小姐，就坐。那个小姐，小妮啊，你笑，比咱农家都笑。行啊，来一块儿鸡蛋，不咸一块儿，嗯好。哎呦，没关系的呀。姐妈是不是盘子就你妈？活干不行啊，而且没开放呀，姐哥。啊，今儿活干就行。表现可以的，表现不好，还有啥？表现不好不给你吃。哎，别动，别动，别动。哎？别动。Хап, Бәк чонке әс тұсынеке. Тұсықа. Онда қоққанчақ бұма оғау алген бағы қыра. Бірінен таптаң ол жұттан әсін шоу қоққанчақ бұма түсікеге. Әрқанда ішіне үзі қылы, үзі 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 Онда қоқсан жамақ қамайша дейді ма? Бізді бір қыл, әйістен қоқшайды кесі жұма? Сіз бұрын немі қызмет істеген? Оқытқан ше? Өткенде бір кесек отым бұтаватып қан? Әрі бұрын отым бұтаватып қой. Отым бұтаватып қой. Мен үші сүзжі ашақты бойы келіп атамсыз. Балдар кеп қасығыз. Балдар әкеп бірімді кезген түн мен езіпті яқып қойған түн. Күк қалан бағы ойлық қа? Күк қаланның күк қалдыру. Шу самалдың үшпекті әзді кезі ма? Құдық үшін самал тұқарды жақ ма? Құдық маңызың әкеппеді ке ма? Бір, үшке, үш түсір. Маңыз үш түсір осың әзір, бақаны ойлы бәгі маңызы. Құдық әлі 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 Ну, лобен шо саны ке, мекен ша. Шушин ка, уйн чу, пенгин бердыш, стажгырым тал. Умей
су чоң кылып ал ток мында кылган ошо виза бирне кыскырды ишке болса ушуп берип кызырымга пайдасын кыздырып кылаты дисизмби. Не мейлен ба? А, мей сиген ян, сушу? А. Ни сейчас су дуажэн сиген шима на? Анжо кэшё ди бангфа ле шу. Шэ, шэ. Нин шуо дэ нэ и дэн си тэбе дуй. Мм. Джу ши ю дэ чэн кэй джуан, ю дэ чэн бу нэн джуан. Ни хай мин бэй ма? <音>我太想把所有的事情都干好了，不想亏欠这个店，也不想亏欠小慧，也不想亏欠家庭和孩子，我想把我一个人分成两三个人用。但是到后来跟小慧聊天的时候，她也给我讲到，就说其实你不用给自己这么大压力。小慧跟他们俩已经成为朋友了。她对我的一个帮助，不光是说浮在表面上的。 更多的是他能打开我的内心，让我对我自己有更深的了解和认知。戴眼镜，你别推门扇，你哭着吧。老高当不动了，我。老高斯嘞，老高斯嘞，老高斯嘞，啥子呢，兄弟？啥子？ Хайо шарфын жынке. А? 12 минут қапты. Айду маңын әмже қопын ұрге айшы. Чисі. Меке. Маңай болды, бұл қалтылы. Айн, аз, нәм адығыз? Қалзақ. Нәпті. Адам ұрғы. Вот был, ну, вакалс. Жиге, пас. Ну, жиге, вакалс. Әнісі кеватан, сіз яғында құп кеттіңіз. Хайи алал фалах, хайи алал фалах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илляллах. <音>啊，行可以，姓名、证明那些得三个字，道德的德也行。嗯，别的啊，嗯，行。我这上啊，工作。你做的很行。哎，现在这个指甲直接就是通过电脑那样弄的吗？我就把。
电脑嘛，直接走，你那都去走的嘛，血管里面送到位置上，啪的打开，直接就，反正就先进现在啊，就是，我看那样谁，谁会一整个就弄两个嘛，放两个嘛。小手术啊，你小手术。现在这个医学发达呢。哟，预备起来吗？阿弥陀佛。斯拉姆雷克。好的吗？把你吵醒了。没有。啊，你咋去？大伙儿秘密玩的啥？我现在就咋的？这个马斯克这个脑机在那普遍啥都能治好，你看样子。嗯。马斯克为人类服务，你们现在真真的。Yaxşı, yaxşı, qaldı qəbsizdən. Şey dedik. İçəyib gedəndə, durəndə. Düşdün? Yaq qoy, ispəs. Sıbçıqsız. Nasıl? Şomalığım söz mü? Bugün bir vakti diye sizler de bakın. Onu niye bitirelim size? Üçünü unutken o kızın eğilip Amin Anam'ı oynat dursa ben Nazire'yim, çişim kulağa aç. Ənda ki, rəsələm, bizim əpəri təyəmin oğa desəm, qədə qılmız gəmdi. Açıqladın ki? Mərəyxan, Ədiyə, Rafiyyə, Əsmalağa Sulu ögətdim qol Ayıb başına Abbalan, biz oynab bəqqanla deyən düşməmə oynab bəqətdim Mənim üçün çoban dedi
小虎，我让你把那个你的不要的玩具去送人的送人，想卖的卖，你看让你去卖不了，爸爸把我半路坑死，骑到车子，然后害得我摔得轻又摔得双。你应该自己靠自己，不要等爸爸，知道吧？你去呀、啊。妈想改姓吗？啊，你改啥？你改啥爷爷和爸爸姓呀？你想跟谁姓啊？胡源。啊？胡源和蔡胡源。胡源。喂，警察这样子，麻辣串儿。胡源，吃饭。麻辣串儿好吃。你想姓胡？你给我讲一下为什么？姓胡好听。好听啊。对。你觉得马云的多好听啊？嗯。取外号。你叫胡源了之后，别人也会起你起外号。咱得万一叫你元胡怎么办？妈妈，我看看。你不能看手机，妈妈错了，妈妈也看手机，好不好？哟，屁股磨出花了没有？屁股疼不疼？哎，真棒！你妈漂亮。漂亮。那再穿啥衣服？坐好。他们必须得给你玩的妈妈随便看那个。兔，不能喝，兔。好了，请手工。手不能摸那个。你在干什么，兔兔？不要拧那个，危险，兔兔，危险，咱不扭这个啊。疼。我是那种会把自己的缺点去无限放大的人，然后小慧她会告诉我，她说。你才是最重要的，我到现在记得他说话的那个语气。他说你才是最重要的，你要爱自己。他也会总是提醒我说你要放松下来。就这两年他其实是一个一直在影响我鞭策我的人，就觉得真的很感谢，抱一下。好好加湿了，那什么加湿了。Sen uzasın. Dersler. O saat. Ne? Caster Sultanat'ın. Ne var he? Emce yerinde var ama. Üstüne çıkmayasın da. Emce Asık gitmiyor da. Teş alt gitmiyor. Olsun. Bırak alt pinç alasın. Soray, soray, so, so, soray. Soray, soray. Gittik ha? Önü gel, baskın gelse. Perine. Sen buna tümüne mi basıyor? Tümüne mi? Tamam. Onun için hem de yok vardı vancı. Çok yok yıka dombla. Kuvaca yıka çanga çanga. Canan tanıka. Canan tanıka.但是有一些朋友特别就是我们经常一起玩的那种。你去过草原吗？去过。你觉得草原好还是现在在这里好？Қалып келді әлі. Мұнан біз бұл жерде жетін қылатын жер. Еғалғау қарайғанғай, қамас қалған. Алма қалқатайған, намас қалған. Өзіңнің мөлдірін ай. Кеткен Ассалаумағалейкем, ардақты ағайын барша қадірменді. Тойшыл қауым, мынау бүгінгі торғал тойларыңыз әуелі құтты болсын. Екі жасты
жүйеден бақытты болсын деп тілек айтқымыз келеді. Армен ары қарай енді қазақтың дәстүрі бойынша, салт санасы бойынша қазағымыздың келініміздің бетін ашып алды. Армен ары қарай енді осы келініміздің бетін ашып алуға рұқсат беріңіздер. Мынау қазақ айтады ғой енді, тұлпарға да қиқу керек. Біраз әу деп біраз айғайлап отырыңыздар, шабыттандырып. Ал ондарымы кетті енді, мықты отырыңыздар. Ал ондарымы кетті енді, қане бір әу деп қойыңыздаршы достар. Көңілді ат кемірген мұз қылма, ерте тұрып іс қылғын, атқан тазды құз қылма. Күрімдік берсе алайын, майды емес кесек ақшадан, күр алмаса берімдік, күр алмаса күрімдік. Бір сәлемет иіліп, енеңізге бір сәлем. Енелер қайдың, енелеріне бір сәлем, қайдың, енелеріне бір сәлем. Әне, әне, жазықты көрдіңіз ба, әне, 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 әне. Анан бес байтал деген алаңда өз. Өз жерде үш үй отырамыз. Туған жерім бір түрлі мен келсем осы жерге бір түрлі. Бір түрлі энергия береді ғой маған. Әркімнің туған жері өзінің Мысыр шаһары. Мысыр шаһары. Туған жер ол ұқсамайды. Сен басқа жерде жүрсең де туған жерің. Жеріміз сағынышым, сарғайғаны құстай ұшып келем саған Шалғайдан. Жібек жедің еркелетіп, елітіп жылы деппен сүйіп жатырмын байдан. Жасыл желе құрағыңа жарқын әннерін сыңғырлайды бұлағын. Қасиетіңнен айналайын, туған жер көк майсалды ұшақтай кеп құладым. Қасиетіңнен айналайын, туған жер көк майсалды ұшақтай кеп құладым. Рау секілдеді алып тау, алып тауда аласарып қалып тау. Пак қыз ит оныргіз, ә? Пак қыз итіп, етіп аз қалды балам. Немалла келді, чондадыларыңыз келді. Беріміз бұл қар. 230-ға бердіш бұл қар. Ана сұңға бұл. Бұл 200 сомға беріш. Сізді де не тартып тағы жүр. 200 сомға беріш бұл қар. Сонда чырайлық ке, мала. Жексен базарлар мен жабы дойы сол, Кема хитван кем сіз я? Асыдан қарғанда. Болды мұнда ұста? Мақұрлан көріп қамды ғой. Нәлма. Мүмде бұшан чү... Ошан күліп қамды. Бәс ойын қатып қамыз. Неге қайнан тұл қа? Үнсі.
他高考两年了，几天吧，远程，我是期中考试呀。你们，啊对，我怕我的成绩又掉了，就完了。Az kaptı oğlum Kildivan'a. 20 минут. 20 минут кичкип болду. О, яктан келдим да, келдим. О. Назирадан бакыш берип, деймин, кайтка бакылады деймин. Саклап кетимиз да деймин мышта. Надира. Я аяқта эмеске. Жапатат мынасыз? Орқла қалсаң, аз. Биз орқ. Миш қонды эмес жүздіріңіз. Аш бірдің қам тікенде. Иә? Надира, гюшки с премиями, да? Да, караенки с премиями. Оля со мной. Пока. А? Стоп, пиви. А что не так? Я здесь сразу вот энергия. <咳>那么今天我们迎来了一年一度的孤儿帮节呀，节日前大家都会呢打扫室内外啊卫生。欢迎上节日的盛装，节日期间大家互道三连，节日祝福。平时呢有摩擦与矛盾的人，这一天没有摩擦，没有矛盾，原谅彼此，原谅。阿拉伯，阿拉伯，阿拉伯。 Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ассаляму алейкум. Ассаляму алейкум.
Ассаламу алейкум. Азрак көше ағаш келген саң тиісіп қалады. Ауыр болып, бай рахмет. А, мейман келді, қарама, мейманларға. Үйі, үйімен ұқс. Шыра қаламыз, жақсыңсыз. Жақсыңыз, мұй, жақсыңыз. Мені бір, үлкен бір, қарама келді. Ва, кепсін аға. Жақсыңыз, жақсыңыз. Азрак саламдуу ак. Күмдү? Мак карыс болмайт да. Карысты мен эң сап коёюн. Болду эмне Бұрын құлақларына ойлысаң, башлангүштік бақыларымызға азыр қасаң, жүддемді мана балла құлап, үштеттім балла құлап. Техниме қайтқым жоқ дейді. Айжас Тұрсын Мәметлер ойлары кіріп, әліқі алмаларынан тиіл отырап. Шуға, шуға. Дәрісілерін таярлар. Қойбық қып, тіқі. Шу-шу-шу. Вақытлар мұна өтеп кетіп тұқыра. Яш әлік кірайдап кеп қалдық. Ойлы сағыны ел аш вақыла. Түй күн кедекілі вақылады ашу, я? Ашына болады. Чекілірім мағы? Әйелі ақ елдірін дама чекілерім қасай. Оқ, дұр ағынам. Ой, немі кетіп? Ой, отмысаңын алды, бұш есақтан деке.这样就好了。哎，有咖啡。哎，别下，别下，别下，别来，别喝。啥东西嘛？你让我坐着。你坐着，我给你端喝了，你给你尝一尝。啥东西？啊，那我身上沾的是谁？哎，那不要给，哎呀，咖啡，不能，不行。哈哈哈哈。
谢谢。尝一口，感觉看看，好苦啊！你不苦吗？这咖啡。哎，我喝呀。哎，越品越香。再尝一口。你后面后面好苦啊！后我这为啥不搁糖？Assalomu alaykum aka, yaxshisizmi? Tesavvurlaringiz yaxshi. Yaxshi. Son men neyib yuribsizlar? Shuandin yapaqqa bir to'q shuand chiqib. Qana. Bir to'q musi chiqdi. Qani qilish to'qmi? He. Bir to'q onun ichi chiqdi. Bu yuzimizda qanarsiz buni? Yaxshi ekan, bo'ldi. Yo, ishqim yaxshi, bo'ldi, yaxshi. Mahabbatsiz.到现在我们同学人家妈妈都70岁80岁，还在每天呢要第一件事情就给爸爸妈妈道问安，然后一起喝个茶。我们这没有那种福气呢，确实刚当上阿红，我父母他们就去世了嘛，还好我把那个月的工资，第一个月的工资给我爸爸了。当时我给他的时候，他感觉特别激动，特别高兴，所以呢还没咋孝顺，他们就离开了。这真正是我一生当中的一个遗憾。三零二零，дия алмау үшін енді қораға байлап бағады қыста. Бізде өз кезінде тауда отырған кезде сөйтіп, қыс болғаның кенен күн суық, қар қалың, біреудің үйіне барғанда қиын енді. Бірақ біздің қазақта қыста бір ғұрып әдетіміз бар енді. Қыста соғым соямыз. Мысалы, бір жылқы, бір сиыр сойып аламыздағы сол көрші қоламдарымызды қыстай шақырып шығамыз. Бір қоян қолтық араласып, сол қыстан сондай бір тәтті керемет көңіл күймен қыстан шығып кетеміз. Егер мен өлгенде, мен мүмкін бір өте ерікті әйел болатын едім. Мен ойлағаным, мен шәмпанды киемін, шәмпанды киемін, жүзімде қара жұлдыз болмайды, өзімді жақсы 可能还挺有智慧吧，能够知道什么是重要的，然后也可以知道什么可以不用理会的，不会再逼着自己一定要做什么，能够对自己说不。我原来阿斯达斯达，不然一个是不然一个是等于啥，轻轻，阿斯达亚达克兰。Ачаймы деп ойлады мен. Кешке машина айдап алсам, 20 нәрсе болды машина айдығына. Саланып кеш болмайды. Аштап өзгертіп алсам деп ойлаймын. Қалай
anası yaşma, yaşlı seni kaçan düşerse hizmetten. Hanadan anime o kadar yemez. Когда приедете к Ульзу? Она же внучка, как там растет, Ирина. Здоровьем ничего, хорошо? Илгиз, салам, салам, исан, изунда нихал, синунда байрамдарам мебарак болсун, олым. Бек мотор сейли, сайл татаршаны. Крымда бі кайфа чудым, шива цантин бахи, жақыня яхыншен, вани хыншен. Эти соломы бегут гаммах. Чахуловке, мыслбатахчуке.感觉这次期末考试可能没考好，考的挺烂的。直到今天对我还挺好的，我买了个什么蜜雪冰城，感觉挺对不起他们的吧。他还在跑车，挺累的。儿子，侬还是来伊犁出差，伊犁有啥个特产，侬可以把丢回来吧。 Орнына қарып тұрсам, сіз жоқсыз. Осы соғақта менің жүрегім бұзылып кетті, аямай бұзылып кетті. Сіз ол дүниеде бақытты болыңыз. Мемер, түнен көр бәңде не сағу да? Ө көлем зәдәңге күбірдіңі жүйеуді чекар сәлін жесу. Мәмбе, не көнен құйбу көлі я? Өмін үйлейді шәлі шүйлі, өді шәңнілі. Продолжение следует...